Ақтау қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 7-5 сынып оқушысы Аманжол Ильнар мектебіміздің Қазақтың жүз күйі әлеуметтік жобасына қатысып, Дәулеткерей Шығайұлының күйі қосалқыға кейін тартамын. Дәулеткерейге келіп, Дәулеткерейдің өзі Құрманғазыны үлкен құрметпен қарсы алды. Содан екеуі тысқа шығып тұрған уақытта Дәулеткерейдің әйелі Саша құдықтан су тартып, инағашпен алып келе жатты. Сол кезде Құрманғазы Дәулеткерейден сұрайды. Дәулеткерей өз өзінің жолдасын Саржанға арнап шығарған күйің бар ма деп. Сол кезде Дәулеткерей түрде үлеріп тұрған домбырасын алып келіп, осы қосалқаны тартқан еді. Қосалқан өте әдемі күй болып шықты. Кейіннен қосалқаны Латиф Хамиди мен Ахмет Жұбанәліге өңдеп, жаңа сарында қалып келді. Ол бірінші рет Абай операсында қосалқа би ретінде орындалды. Сен соны білесің бе, балам? Өте жақсы, біз оны деген білуіміз керек, атақты күйшілерімізді олардың күйлерін ортақанды. Баламен өте қуаныштымын, сен осындай домбыраны меңгеріп осындай күйлер тартқанын. Мен бұл жаңызды 7-ші есімінен оқырса, Абдулла Мадинадан қабыл алып, өз сыныптасын көшпей қаламқырға жолдаймын.